астана опера театрында небилунг жүзігі театрологиясын құрайтын барлық төрт опера орындалды жарқын жобаны театрдың бас дирижері алан Бөрібаевтың жетекшілігіндегі симфониялық оркестр ұсынды маэстро бөрібаев өзінің осы бағдарламасын германия нидерланды ирландия жапонияның концерттік залдарында бірнешерет орындап шетелдік музыкалық сыншылардың жоғары бағасына е болды енді елорда тұрғындары мен қонақтары рикард вагнердің 26 жыл бойы еңбектенген әлемдік классика жауқарларын алғаш рет естіп тамсана алды я бы вот хотел мен осы концертке асқақ музыка өнеріне құмар бірақ өркениеттің осы бір қабатын зерделеуді неден бастарын білмейтін жандардың келгенін қалар едім меніңше дәл вагнерден бастаса бұл тартымды да шексіз әлемнің есігі айқара ашылып өнерге деген албырт махаббаты оянады бұлайша сенімді айтуымның себебі осындай жағдай 13 жасында өз басымнан өткен еді оның музыкасын радиодан кездей соқ естіп қалғаннан кейін мені осы композитор оның шығармашылығына қатысты барлық дүниелер қызықтыра бастады концертте тарих барысы мен музыканың эволюциясын өзгерткен әрі фридрих ницшенің еңбектерінен бастап заманауи кинематографияға дейін өмірдің түрлі салаларына ұқпал өткен олы композитор рихард вагнердің ғаламат музыкасымен жандана түсетін жүрек батыр зигфред валгаланың үргетасын қалаған алыптар вотан мен логе құдайларының шиеленісі қатыгез айдаһар фафнер қу ергежелі нибулунг альберих туралы ежелгі герман мен скандинавиялық аңыз баяндалды эрмитаж орыс мәдениетінің тарихы бөлімінің 80 жылдығына арналған бағдарламалар сериясын жалғастырып жатыр кезекті шығарылым бөлімнің жаңа қорына арналды мемлекеттік эрмитаждың орыс икон жазу өнері топтамасында 2000 ға жуық жәдігер бар олардың басым бөлігі 14-17 ғасырлар аралығында жасалған экспонаттар ресейдің солстық өңірлерінен табылған икондар Эрметаж музейіне 1950-1980 жылдары ұйымдастырылған экспедиция нәтижесінде әкелінді бірақ бір шамасын қайта қалпына келтіру мүмкін болмады дейді музей қызметкерлері сондай ақ жәдігерлер арасынан жеке коллекциялардан алынған және император отбасына тиесілі болған туындыларды да көруге болады бірегей икондар туралы қор сақтаушылары айтып берді елордада танымал скрипкашы әрі дирижер максим федотовтың концерті өтті кеште скрипка мен фортепианоға арналған орыс және еуропалық музыканың эксклюзивті транскрипциялары шырқалды фортепиано партиясын ресейдің халық артисі галина петрова орындады аида петровна моя мама менің анам аида петровна бізге арнап өте қызықты шығармалар қатарын жасады яғни орыс және еуропалық композиторлардың бірегей туындыларының транскрипциясы бұл репертуар біз үшін арнай жасалғандықтан бізден басқа ешкім бұрын соңды орындаған емес осынау асқақ өнер туындыларын елордалықтардың да назарына ұсынғымыз келді кештің бірінші бөлімінде мусорскийдің Ноч на лысой горе рассвет на Москва реке атты шығармалары шырқалды ал екінші бөлімде вагнер верди және бартек еуропалы композиторлардың шоқтығы биік туындылары орындалды концерттік бағдарламамен қазақстанға жиі келетін максим федотов қазақ халқының кенпейлді қонақ жайлығына бас иетінін айтып олардың скрипкаға деген қызығушылығы ерекше екенін атап өтті здесь очень любят скрипку менің бір байқағаным мұнда скрипканы өте жақсы көреді жалпы біздің кәсібімізге қызығушылықпен қарап аса мән береді бұл ең алдымен айман мұсақожаеваның атымен байланысты өйткені ол шебер скрипкашы ғана емес әлемге атай кілі өнер қайраткері осыдан ақ сіздердің елді өнердің бұл түріне деген құрмет байқалады айта кету керек орыстың паганиниі атанған максим федотов әлемнің еңірі ірі сахналарында өнер көрсетіп келеді сонымен қатар ол паганини мен виоманың скрипкасымен жеке концерт берген алғашқы скрипкашы бағдарлама соңында жақын күндер өтетін іс шаралардың афишасын ұсынамыз 5-ші маусым күні станиславский атындағы қарағанды мемлекеттік орыс драма театрында звезда по имени мелодрамасы өтеді бесінші және алтыншы маусым күндері чехов атындағы павлодар облыстық орыс драма театры оскар комедиясыны ұсынады алтыншы маусым күні нұрмұхан жантөрин атындағы маңғыстау облыстық музыкалық драма театрында найзағай драмасы өтеді